Областық тарихи өлкеттану мұражайында Арыслан Ибрагимовтың көшпенділер деген атаумен сурет көрмесі өтуде. Іс-шара Қостанай қаласының 145 жылдығына орайластырып отыр. Бұл көрме суретшінің шығармашылығымен танысуға және көшпенділердің өмір салтын терең түсінуге мүмкіндік береді дейді ұйымдастырушылар. Арыслан Ибрагимов кәсіби суретші. Түркі мәдениетіне деген қызығушылығы осыдан 7 жыл бұрын пайда болған. Оның негізгі себепкері Нурихан Фаттахтың «Ысқырық жебелер» атты тарихи романы. Кітапта бейнеленген ғұндардың өмір сүру салты мен ұстанымы шығармашыл жанның шабытын ашып, аталмыш бағытқа деген ынтасын оятқан. 7 лет назад я прочитал книгу. Түркі халықтарының мәдениетіне деген қызығушылығымның себепкері осыдан біраз жыл бұрын оқыған Нурихан Фаттахтың туындысы болды. Ең бірінші осы бағыттағы суретім кітапты оқығаннан кейін пайда болды. Менің топтамамдағы үздік туындылардың бірі. Әрі қарайда шығармашылығымды барша түрік елдеріне көрсету басты мақсатым. Көне ғұндардың ұрпақтарын көріп, өзімде ерекше шабыт аламын. Көрмеде қылғалам шеберінің 25-ке жуық туындысы көрермен назарына ұсынылған. Әрбір туынды да суретші түркі халықтарының бай тарихи мұрасын, олардың көшпенділік өмірін және салт дәстүрлерін бейнелейді. Суретші тарихи тақырыптарды қазіргі заманғы өнердің элементтерімен ұштастыра отырып, көне заманның рухын жеткізуге тырысқан. Көрме маған үлкен әсер қалдырды. Әрбір суреттен қазақ халқының терең тарихын, көшпенділердің өмір салтын сезіндім. Туындылар біздің өткенімізге ерекше көзқараспен қарауға, оның мән-мағынасын түсінуге мүмкіндік береді. Әсіресе суреттердегі түстердің үйлесімі мен композициясы таңғалдырды. Бұл көрме рухани байып, ұлттық мәдениетімізді қайта жаңғыртуға үлкен ықпалы жасайды деген ойдамын. Көшпенділер көрмесі бұл тек көркем шығармашылықтың көрінісі ғана емес, сондай-ақ тарихымызды, ұлттық болмысымызды жанаша қырынан көрсетуге арналған рухани шара. Көрмеге келген әрбір адам көшпенділер әлемін суретшінің көзқарасымен танып, ерекше әсер алады. У нас открылась выставка Руслана Ибрагимова. Татарстаннан келген суретші Арыслан Ибрагимовтың сурет көрмесі өтті. Ол өзінің қалауымен осы қалаға келіп, өнерін көрерменге көрсетуді ұсынды. Оның алдында қылқалам шебері Қазақстанның бірнеше аймағын аралап туындылар ұсынған. Енді міне Павлодар қаласынан бізге келіп отыр. Суретшінің шығармалары ерекше әсер сыйлайды. Көшпелі түрік халқының өмірі анық айшықталған. Аталмыш көрме өнерсүйер қауым үшін нағыз мәдени мерекеге айналды. Шара соңында қонақтар суретшіге ризашылығын білдіріп, туындылардың мән-мағынасын талқылады. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай, телеарнасы.